Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Елбасы Нью-Йоркте Nasdaq басшысы Адина Фридманмен кездесті. Басқосуда мемлекет басшысы компанияның Қазақстанда жұмыс жүргізу жөніндегі шешімін құптайтынын айтты. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев Nasdaq компаниясының бұл шешімі оның серіктестерімен басқа да шетелдік компанияларды Астана халықаралық қаржы орталығымен ынтымақтастықты дамытуға жетелейтінін атап өтті. Келіссөз барысында тараптар бірлесе жұмыс істеудің және Қазақстанда қолайлы инвестициялық ахуал қалыптастыру үшін ұзақ мерзімді байланыстарды орнатудың маңыздылығын атап өтті. Соңында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Адина Фридманды биылғы шілде айында болатын Астана халықаралық қаржы орталығының ресми ашылуына қатысуға шақырды. Искренне приветствую вас. Ваше решение работать в Казахстане в финансовом центре Астана мы приветствуем. Вы, конечно, знаете, что мы создаем все благоприятные условия для тех, кто будет работать. То, что ваша компания Nasdaq решила работать у нас, это, я думаю, хороший стимул для всех других компаний. Надеемся, что те, кто с вами работает в Америке, в Европе, будут заинтересованы Казахстанским центром финансов. Астана халықаралық қаржы орталығын құруға бағытталған жұмыстарыңыз таңдай қақтырарлық. Барлық мәселе ескеріліп, орталықтың ашылуына дайындық тиянақты. Ағылшын құқығы мен тіліне қатысты жайттарды да ескердіңіздер. Біз мұндай ұстанымдарды қолдаймыз. Сондықтан орталық жұмысын асыға күтіп жүрміз. Өз тарапымыздан әлемдегі ең үздік технологияларды ұсынуға дайынбыз. Сіздердің негізгі компанияларыңызбен мол табысқа кенелу үшін IPO-ға активтер мен акцияларды қою бойынша тәжірибе бөлісуге дайынбыз. Для нас это очень важно. Надеюсь, что ваша работа в Астане будет приятной. Сондай-ақ Нью-Йоркте елбасы Goldman Sachs компаниясының президенті Харви Шварцпен кездесті. Онда тараптар Астана халықаралық қаржы орталығы мен Goldman Sachs компаниясының одан әрі ынтымақтасу мәселелерін талқылады. Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық қаржы орталығын құру үшін атқарылған жұмыстардың нәтижелеріне тоқталды. Сондай-ақ мемлекет басшысы Астана халықаралық қаржы орталығы Американың Nasdaq биржасымен және Шанхай қор биржасымен ынтымақтастық орнатқанын атап өтті. Я рад встретиться с вами, познакомиться. Вы знаете, что создается Международный финансовый центр Астана. Все офисы готовы. Для справедливости, арбитражного решения мы создали условия для работы английского правосудия. Я вас приглашаю. Мемлекет басшысы Қазақстан мен ExxonMobil компаниясы арасында мұнай-газ саласында қалыптасқан экономикалық серіктестікті айрықша атап өтті. Ел президенті бұл компанияның теңіз және қашаған мұнай-газ кен орындарын игеруге арналған жобаларға атсалысып отырғанын айтты. Даррен Вудс Нұрсұлтан Назарбаевты Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалығының басталуымен және ақш президенті Дональд Трамппен өткен келіссөздердің табысты аяқталуымен құттықтады. Приветствую нашу встречу. С Exxon мы работаем давно. У нас с вами много работы в Казахстане. ExxonMobil присутствует в Тенгизском месторождении, Кашагане. Поэтому как раз я могу поинтересоваться мнением компании по тенденциям на мировых энергетических рынках. Құрметті президент Мырза, сізбен кездескеніме өте қуаныштымын. Осы сәтті пайдалана отырып, Қазақстанды Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалығымен құттықтаймын. Сонымен қатар, сіздің сәтті өтіп жатқан сапарыңыз бен президент Трамппен болған кездесуіңіз табысты болсын деген тілегім бар. Бұдан кейін мемлекет басшысы Линкольн орталығында өткен Астана балет театрының концертіне барды. Өнер ұжымы жаһандағы заманауи қазақстандық мәдениет жобасы аясындағы Қазақстан Астана балет гала бағдарламасын ұсынды. Оған арулар, ақ қыз, әсем қоңыр хореографиялық миниатюралары, Шылкүнчик балетіндегі адажоның классикалық редакциясы және басқа да қойылымдар енген. Көрермен отандастарымыздың өнеріне бас иіп, қошемет көрсетті. Еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өтетін Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің алдағы отырысы туралы айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Қауіпсіздік кеңесі отырысының тақырыбы жаппай қырып жою қаруын таратпау сенім шаралары. Біз төраға ретінде шараның тұжырымдамасын ұсындық және оны қауіпсіздік кеңесінің барлық мүшелері қолдады.
ол ел президентінің екі құжаты негізінде жасалған. Яғни, әлем 21-ші ғасыр манифесті және қауіпсіз әділ және гүлденген әлем құру үшін жаһандық әріптестікті нығайтуға Қазақстанның тұжырымдамалық көзқарасатты саяси жолдауы қамтылды, деді еліміздің сыртқы істер министрі. Оның сөзіне қарағанда, пікірталас барысында жаппай қырып жою қаруын таратпаудың негізгі мәселелері егжей-тегжейлі қаралады. Мақсат – өңірлік шиеленістер үшін саяси шешім табу. Біріккен ұлттар ұйымында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев төрағалық ететін қауіпсіздік кеңесінің мәжілісі өтеді. Ұйым сарапшылары алдағы пікір сайыста талқыланатын тақырыпты өзекті деп санайды. Олардың пікірінше, біздің еліміз қарусыздану және ядролық қаруды таратпау процесіне жаңа серпін береді. В Нью-Йорке большой день. В Нью-Йорк үшін бұл күннің маңызы зор. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің мәжілісіне Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі төрағалық етеді. Бұл ретте өте маңызды тақырып ядролық қарусыздану талқыға салынады. Корей түбегіндегі жағдайға байланысты бұл өте өзекті сауал. Мәжіліске көптеген елдің басшылары мен министрлері қатысатыны белгілі. Себебі 90 жылдары Қазақстан ядролық қарудан бас тарту арқылы жаһан жұртына үлгі бола білді. Жалпы қауіпсіздік кеңесінің төрағасы ретінде еліңіз үлкен жұмыс атқарды. Әлі де жартай мерзім бар. Қазақстан қауіпсіздік кеңесінде әлі де бірегей бастамалар көтеретіндігіне сенімдімін. Мемлекет басшысының ақшқа іссапары екел арасындағы қарым-қатынасты жаңа сатыға көтерді. Бұл еліміздің тәуелсіздік алғалы бері ұстанып келе жатқан көп векторлы сыртқы саясатының жемісі, дейді отандық сарапшылар. Ақш сапары әлемдік қауымдастықтың назарын орталық Азия мәселелеріне аударуға жол ашты. Қазақстанның аймақтық қауіпсіздік бойынша бастамалары енді Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде төрағалығы барысында жалғасын табады, дейді сарапшылар. Қазақстан өзінің халықаралық ұйымдардағы төрағалық етудегі тәжірибесі мол мемлекет деп айтсақ болады. 90 жылдарының басында елбасымыз Біріккен ұлттар ұйымының мінберінде тұрып, Азиядағы қауіпсіздік мәселесін көтеріп, соның негізінде Азиядағы өзара сенім шаралары жөнінде кеңес құрылған болатын. Ол бүгінде кәдімгі қарқынды жұмыс істеп тұрған халықаралық ұйым. Осы қарқынымыз, осындай бағытымыз төрағалық барысында да Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне арағатай жалғасын табатын болады. Сондықтан біздің еліміз бұған үлкен дайындықпен келіп отыр. Ақтөбе облысындағы жол апатының себеп салдарын анықтау мен марқұмдардың отбасыларына жәрдем жасау мақсатында арнайы үкіметтік комиссия құрылды. Бұл туралы еліміздің ішкі істер министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Ақтөбе облысында болған оқиғаны зерделеу үшін, сонымен қатар зардап шеккендер мен қаза болғандардың жанұяларына жан-жақты көмек көрсету үшін арнайы үкіметтік ведомствоаралық комиссия құрылды. Оның құрамына ішкі істер министрінің орынбасары Тұрғынбаев, денсаулық сақтау вице-министрі Цой, инвестициялар және даму вице-министрі Скляр, сыртқы істер министрлігінің консулдық қызмет департаментінің директоры Мадиев бар. Сонымен қатар комиссияның жұмысына облыстың құқық қорғау және басқа да органдарының өкілдері тартылған. Қайта кетейік, жанып кеткен жолаушылар автобусында барлығы 57 адам болған. Алдын ала болжам бойынша оның 54-ті Өзбекстанның, қалған үшеуі Қазақстанның азаматы. Өкінішке орай автобустағы өрттен 52 өзбек қаза тапты. Үш қазақстандық пен екі өзбекстандық жолаушы аман қалды. Жан түршігерлік апат Ақтөбе облысының Ырғыз ауданы маңында Самара-Шымкент халықаралық тас жолының бойында болды. Отты ауыздықтауға Ырғыз аудандық өрт сөндіру бөлімшесінен екі техника мен 8 адам жіберілген. Оқиға орнында полиция, құтқарушылар мен дәрігерлер жұмыс істеп жатыр. Зардап шеккендерге психолог көмек берді. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мен облыс әкімдігі біріккен штаб құрып, арнайы топ сонда аттанып кетті. Біз жаңа шұғыл түрде арнайы комиссияның отырысын өткіздік. Төтенше оқиға орнынан жарақат алғандар мен қайтыс болғандардың денесін Ақтөбе қаласына жеткізу туралы шешім қабылдадық. Мәселенің мән-жайын осы жақта анықтайтын боламыз. Өрттің себеп салдарын криминалист мамандар анықтап жатыр. Отқа оранған бұл автобустың Шымкент қаласынан Ресейге бағыт алғаны белгілі болды. Ал аман қалған 5 адамды облыс орталығына жеткізу үшін санитарлық авиация қызметі Ырғыз ауданына ұшып кетті. Жалпы зардап шеккендердің үшеуі автобус жүргізушілері. Жүргізушілер Шымкент қаласының азаматтары, Қазақстан.
жарақат алғандардың жағдайлары жақсы. Алғашқы көмек көрсетілді, екеуі жарақат алған, үшеуі аман сау, естерінен айырылмаған, тек қана қолдарының сырты ғана күйген. Біреуінде оң қол, екіншісінде сол жақ қол. Қазақстан аумағындағы қайғылы жағдайға байланысты іске қосылған Өзбекстандағы жедел желі тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Қазіргі таңда тиісті ведомство өкілдері мәселенің мән-жайын анықтап жатыр дейді Өзбекстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің басшылары. Тақырыпты сол елдегі тілшіміз сабақтайды. Оқыс оқиғаға байланысты Өзбекстан Республикасында арнайы комиссия құрылып, қазіргі таңда жан-жақты жұмыс істеп жатыр. Төтенше жағдайлар министрлігінде жедел желі іске қосылды. Құтқарушылар бірінші кезекте марқұм болған 52 азаматтың аты жөні мен тұрғылықты мекенжайын анықтап жатыр. Көпшіліктен түсіп жатқан қоңыраулар санын айтып жеткізу мүмкін емес, дейді мамандар. Өйткені жұмыс іздеп шетел асқан азаматтар көп. Қолда бар мәліметке жүгінсек, қазақ-өзбек шекарасынан күніне арлы-берлі 21 мыңнан 25 мыңға дейін азамат өтеді екен. Оның 10 мыңға жуығы бір ғана ғышты көпірік, яғни жібек жол кеден бекетінен қатынайды. Алайда олардың қандай мақсатта шекара асқан туралы мәлімет жоқ. Оған қоса Қазақстан, Ресей және Өзбекстан арасындағы визалық режимді алынып тасталған. Демек, бұл елден көрші мемлекеттерге жұмыс істеп сабылатын азаматтардың саны көп деген сөз. Бұл мәселеге байланысты жергілікті билік әзірге қандай да бір мәлімет таратқан жоқ. Бұл біздің жіті назарымызда болады. Қандай да бір ақпарат болып жатса, өздеріңізге бірінші болып жеткізуге тырысамыз. Жахан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Шотландияда жауған қалың қар тұрғындарды әбігерге салды. Атап айтқанда тас жолда 30 шақырымдық кептеліс пайда болып, жүргізушілер діттеген жеріне бірнеше сағат жүріп барған. Негізі қалың қардың аяқ алып жүре алмағандықтан Шотландияда 200-ден астам мектеп уақытша жабылған. Табиғаттың тосын мінезі солтүстік Ирландия жұртында әуре сарсаңға салды. Мұнда қоғамдық көлік қозғалысы шектеліп, біраз мектеп жұмыс істемей тұр. Ал синоптиктер қар әлі де жауады деп топшылайды. Қар жауатыны жайлы алдын ала ескертілді. Сондықтан коммуналдық қызмет мұндай жағдайға дайын болуы тиіс еді. Тым құрыса, маңызды тас жолдағы қозғалыстың шектелмеуін қадағалау керек еді. Еуроодақ билігі пластикалы құтыларды шығару және қолдану туралы заңды қайта қарайды. Еурокомиссияның жаңа стратегиясы пластикті қайта өңдеу өндірісін дамытуды көздейді. Өйткені бүгінде осындай құтылардың үштен бір ғана жаңартылып қолданысқа оралады. Жалпы Еуроодақ аймағында пластик қалдықтарының көлемі 25 миллион тоннадан асып жығылады. Бұған дейін Франция билігі жеміс-жидек пен көкөніс сатушыларына пластик қалталарды қолдануға тыйым салған. Оның орнына экологиялық таза материалдан жасалған дорбалар шығарыла бастады. Ал Бельгиядағы сауда үйлерінің барлығы пластик қалталардың орнына қағаздан жасалған пакеттер тұтына бастаған. Енді Еурокомиссияның ұсынысы Еуропарламентте талқыланады. Заң 2 жылдан кейін Еуроодаққа мүше барлық мемлекетте қолданылуы мүмкін. 12 жылдан кейін 2030-ға да табан тіреміз. Соған дейін пластик пакеттерді қолданыстан мүлдем шығаруымыз керек, немесе қайта өңдеуге тиіспіз. Тым болмаса бірнеше рет тұтынатындай етіп жасаймыз. Оған қоса заң жобасын пластик қалтамаларды қайта өңдегеннің арқасында бізге пайда түсетіндей етіп жасауға ниеттіміз. Пластикті қайта өңдеп оны шығаруға қажетті шикізаттың жаңа түрін ұсынатын инновациялық жобаларға бөлінетін қаржыны көбейтеміз. Еуропаның Горизонт 2020 даму бағдарламасы бойынша осындай жобаларға 250 миллион евро бөлінді. 2020 жылға қарай бұл сомаға қосымша тағы 100 миллион евро бөлмекпіз. Оңтүстік Корея мен Солтүстік Корея делегациялары Пхенчандағы Олимпиада ойындарының ашылу салтанатына ортақ жалаумен шығады. Тиісті шешім қос мемлекет өкілдерінің өткізген 6-1 кеңесінің қорытындысы бойынша қабылданған. Тараптар сондай-ақ әйелдердің ортақ хоккей командасын құруға да уағдаласты. Айта кеткен жөн, жаңа жылдық жолдауында Ким Чен Ын екі мемлекет арасындағы жанжалды реттеуге әзір екенін жеткізген. Осыдан кейін Солтүстік Корея өкілдерінің Пхенчандағы Олимпиада ойындарына қатысу мәселесі көтерілді. Қаңтардың ішінде жүргізілген келіссөздер қорытындысы бойынша көрші елден дүбірлі додаға 500 000-нан астам адамнан тұратын делегация келеді. Жалпы 23-ші қысқы Олимпиада ойындары биыл ақпанның 9 мен 25 аралығында өтеді. Кевешіге ханбанду кирол апсеу. 23-ші қысқы Олимпиада ойындарына дейін екі елдің өкілдері Солтүстік Кореяның Кымган таулы аймағында мәдени шаралар өткізеді. Ал орта хоккей командамыз осы елдегі Машикюрион шипажайында жаттығады. Ел жаңалықтарына ойсақ, Алматы қалалық әкімшілігінің қолдауымен спорттық Алматы бағдарламасы жүзеге асты.
Мақсат – бұқаралық спортты дамыту. Бағдарлама арқылы енді балалар тауда шаңғымен сырғанауды тегін үйренеді. Бұл үшін білікті бапкерлер күн сайын арнайы дәріс жүргізеді. Ұйымдастырушылар қатысушылардың тауға қатынау мәселесінде шешіп қойған. Балаларды арнайы көліктер күніне екі рет шымбұлаққа апарып, әрі алып қайтады. Мұнда тіркелу де оңай. Баланың туу туралы куәлігімен ата-ананың жазбаша рұқсаты болуы керек. Сондай-ақ оған бас көз болатын ересек адам еріп жүруі шарт. Тағы бір ақпар, Шымбұлақ пен Звездная Поляна орталықтарында тегін үйрету курсы 3 айға созылса, пионер базасында 4 айға дейін жалғасады. Бұл бағдарламаның басты мақсаты ол бұқаралық спортты көтеру, сонымен қоса біздің қыстық спорт түрлерін дамыту, шаңғы спортын дамытып, осы біздің қаламызда үлкен бір керемет нәтиже көрсететін болашақ ұрпақты тәрбиелеп. Ақтаудағы жағалауды жатқан жартастар туристік нысанға айналмақ. Шаһар басшылары қалада ерекше жобаны іске асырады. Жартасты жағалай 2 шақырым жерге сүрлеу жол салынады. Мұндағы үңгірлер абаттандырылып, табиғи мұражайға айналады. Жасанды сарқырама жасауда көзделуде. Еліміздің теңіз қақпасындағы бірегей жоба туралы Гүлмира Әбішева әңгімелейді. Жартастағы сүрлеу жол дәл осы жерден басталады. Бұл жер тегіс болмағандықтан жартасты бойлай мыңнан астам баспалдақ салынады. Саяхаттаушылар мен қала тұрғындары Каспий теңізінің жалпы осы жердегі табиғатты тамашалай отырып, 2 шақырымдай жерді жаяу жүріп өтеді. Жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігі үшін сүрлеудің 2 жағы қоршалып, әр 30 метр сайын бейне бақылау орнатылады. 24 жолу алаңы салынады. Халықтың күндіз-түні демалу үшін барлық жартас жарықтандырылады. Алыстан көрінетін түрлі түсті шамдар қала ажарын аша түспек. Техника сюда никакая не заходит. Мұнда техникан алып келу қиын болғандықтан барлық құрылыс жұмысы қолмен жасалады. Ағаш полимерлі композит материалын қолданамыз. Бұл осы өңірдің табиғатына, ауа райына төзімді материал. 20 жылға дейін жарамды. Сүрлеу жолды салу кезінде жартастың табиғилығы сақталады. Жоба аясында жартастағы үңгірлерді абаттандырып, табиғи мұражайға айналдыру көзделіп отыр. Ең үлкен үңгірдің ұзындығы 70, ені 60 метр. Мұнда көне қазақ жазулары мен Маңғыстаудағы тастарда жатқан таңбалар жинақталмақ. Сондай-ақ аймақтың тарихы туралы ақпараттар жазылады. Бұл саяхаттаушылардың қызығушылығын арттырары анық. Жоба авторлары сондай-ақ қолдан сарқырама жасауды да жоспарлап отыр. Жаяу жүргіншілерге жағдай жасау. Енді қазір халықтың саны өсуіне байланысты жаңағы айтқан салауатты өмір салтын қалыптастыру бағытында жасалып жатқан жұмыстар. Енді көбіне қазір қаламызда автокөлік жеткілікті шамадан тыс деп те айтуға болады. Сондықтан біздің мына тұрғындарымызды жаяу серуендеуге мүмкіндік жасаудың амалы деп есептеймін. 1 миллиард теңгеге бағаланған жоба инвесторлардың қаржысына жүзеге асырылады. Қала басшылары бірегей жобаны үкімет мақұлдаса, құрылысты алдағы көктемде бастап, келер жылы іске қосуды жоспарлап отыр. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Еліміздің барлық өңірінде атамекенім акциясы жүріп жатыр. Шара әлеуметтік жауапкершілік мәселелерінде бизнес бастамаларына қолдау көрсетуді көздейді. Осы ретте қызылордалық тігін фабрикасы 200-дей балғынға су жаңа жейде сыйлады. Жергілікті өнім мүмкіндігі шектеулі және тұрмысы төмен отбасылардың балаларына үлестіріледі. Көйлектер ол және қыз балаларға арнайы өлшеммен лайықталып тігілген. 30 шақты тігіншісі бар цех көйлек көншектің 150 түрін өндіріп, 2 жылдан бері республика бойынша сатылымға шығарумен айналысады. Саудадан бөлек жаңағы қайырымдылық іс-шараларына қатысқанды жөн көрдік. Соның ішінде осы 144-ші мектепке арналған қайырымдылық шараларының бірі ол 185 көлік жеделер. Қайырымдылыққа әкеліп отырмыз осы көмек ретінде. Біздің тігін фабрикамыз осы мұқтаж жандарға әр кезде көмектесуге дайынбыз. Семейдегі Абай мұражайында Шәкәрім Қажының өзі тұтынған бұйымдары тұңғыш рет көпшілік назарына ұсынылды. Ойшыл тұлғаның дүниеге келгеніне биыл 160 жыл толады. Осыған байланысты ұйымдастырылған арнайы көрмеге 100-ден астам көне жәдігер қойылды. Жұртты таң тамаша қалдырған шоқпар мен саптаяқ. Бұл заттарды музейге ақынның немерелес туыстары тапсырыпты. Сонымен қатар көрмеде Шәкәрімнің шығармалары, қолжазбалары, фотосуреттермен танысуға болады. Мерейтой қарсаңында ғылыми тәжірибелік конференциялар мен тағылымдық кештер өткізуде жоспарда тұр. Қанша Шәкәрім Қажыны
қапасқа салып, шығармаларын оқытпай, үлуде бір адам болмаса, Шәкәрім қажының шығармалары жасырын оқылған, ел бір-бірін айтуға қорыққан, сол заманнан аман есен шығып отыруының өзі, кезінде өзінің өлеңдері мен сөздеріне Шәкәрім ажалсыз әскер деп сөз тақырып қойған екен. Сол ажалсыз әскері Шәкәрімнің міне халықмен бірге тәуелсіздікке жетіп, еліміздің бүгінгі бақытты өміріне куә болып отыр. Ардақты көрермендер, хабарымыз әрі қарай спорт әлеміндегі жаңалықтармен жалғасады. Онымен сіздерді әріптесім Қанат Базылхан таныстырады. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Кеш жарық спорт жаңалықтары бір сәттен кейін. Қазақстанның бірінші ракеткасы Юлия Путинцева Австралия ашық біріншілігін екінші кезеңде аяқтады. Румиялық Ана Богданмен кортқа шыққан жерлесіміз алғашқы партияда 6-1 есебімен жеңіске жеткен, алайда екінші үшінші сетте 6-2, 6-3 нәтижесімен румын қызы қарымта қайтарды. Ерлер арасында үшінші кезеңге корт иесі Ник Кириоста жолдама алды. Австралиялық теніші сербиялық Виктор Троицкиден басым түсті. Есеп 7-5, 6-4, 7-6. Болгариялық Григор Димитровта жарысты жалғастырады. Ол 5 партияға созылған ойында америкалық Маккензи Макдональдтың осал тұсын тапты. Қайрат футболшылары жаңа маусымға қызу дайындықты бастады. Алматыдағы алғашқы оқу-жаттығу жиыны аяқталған соң команда Түркияны бетке алады. Қазір бапкерлер Жерар Гоудың орнын басатын шабуылшы іздеп жүрген көрінеді. Толығырақ Жандос Айтбайұлы жалғастырады. Қайрат командасы алғашқы оқу-жаттығу жиынын Алматыда өткізіп жатыр. Клубтың заман талабына сай салынған жаттығу базасы бар. Бұл жерде спортшыларға барлық жағдай жасалған. Дәл қазір жігіттердің дайындығын пысықтаудамыз, дейді бас бапкер Карлос Феррер. Жерар Гоумен, Арзу және Жарко Маркович секілді легионерлер командамен қош айтысыпты. Клуб басшылары биылғы маусымда жастарға көбірек мүмкіндік береміз, дейді. Бұл әрине құптарлық іс. Енді бірінші лигада жасындай жарқылдаған Айбол Әбікен секілді жалынды жастарға жол ашылады. Осы маусымға қойған басты мақсатым көп ойында, әр ойында негізгі құраммен алаңға шығу. Сол негізгі мақсатым. Және көптен жетістіктерге жету командамен. Әрине көп еңбек ету керек негізгі құрамға шығу үшін. Сол қолымнан келгенше барынша тырысам. Жаттығу барысында байқағанымыз, Аршавиннен басқалары аянбай тер төгіп жүр. Ресейлік футболшы аяғым ауырды деген соң бапкерлер жаттығудан босатса керек. Жалпы испаниялық бапкердің жұмыс істеу тәсілі футболшыларға ұнайтын секілді. Әрбір тренердің өзінің көзқарасы бар. Бұл тренердің көзқарасы көбінесе доппен жұмыс істейміз. Тренировкалар қызық. Ең бастысы андай бір мотиватор бар. Сонда адам өзі. Қайрат футбол клубы келесі жаттығу жиынын 25 қаңтар мен 4 ақпан аралығында Түркияда өткізеді. Алматылық клуб Белекте бірнеше жолдастық кездесу өткізуді жоспарлап отыр. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амыраев, Хабар 24, Алматыдан. Бүгінгі спорт жаңалықтары осындай. Сау болыңыздар.